Бәріне сәлем, сәлем, достар! Біз сіздермен бүгін мен, Нойка. Мойка, бүгін біз осындай мұқбұрыннан, яғни мұқбұрын емес, су ағып жатыр ма, аузынан су ағып жатыр ма? Ұйықтағанда адамның аузынан су ағады ғой неғып? Мынау деген вообще еще соска ұстаудың, еще бойы ұзын, бізден де ұзын. Короче, осы бөпеден қашатын боламыз, достар. Обязательно маған подписаться етіп кетеміз және де менің подписчигімді 1000-ға жеткізіп жіберсек, мен прям риза болатын едім. Және де мен қолдап кетеміз. Так, кеттік, бастайық. Мен сіздерді андай бұрында күтетін едім ғой, типа подписаться етіңдер, давайте 10-ға дейін санаймын, күтіп тұрамын деп ше. Бұл жолы давайте тез бастап кетейін. Так, ой, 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 соска! Вау, давайте, достар, сосканы 15 талға жеткізіп тастаймыз. Так, мына жақта басқа соска жоқ па? Все, а міне тұр екен ғой соска, міне мен екен ғой десең, иә. Так, достар, кеттік, енді мына жаққа барамыз. Мынау не? Мынандай, короче, oh my gosh, мынандай, ой, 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 өзім бастағанымды ұмыт, ойбай, өзім қалай бастағанымды сезбей қалыппын ғой. Так, мынандай, вау, біз бутылкадан, короче, соскадан, мен сияқты соскалардан екі тал жинадық. Енді 15 талға жеткізсек. Давайте подписываемся, подписываемся. Так, мындай линейкалар не істеп жүр? Жоқ, не, линейкалар не істеп жүр, айтыңдаршы? Бөпенің үйінде еще ол бөпе кіп кішкентай или мектепте оқыса да, соска әлі емеді ме десең, иә. Так, мынандайлар пайда болады екен, сосын қайтадан жоқ болып кететін шығар, иә, или пайда болып тұра береді ме екен? Так, мындай, мә, мынау шіріген ба екен? Енді мойындадым, мойындадым. Қарасаңдаршы, неше түрлі ойыншық жатыр ғой үйлерінде. Ойбай, мынау деген құлайын деп жатыр ғой, құрсын, достар, мынау құлап кетпесін. Oh my God, уф, наконец то. Так, все, мына жақта енді мынау не? Ойбай, мынау көпір ма, достар? Менің, ой, ё, ұтылып қалдым, please десең, иә. Так, мына жақта, ай, босай, мың сағат тіріледі екен, иә. Менің өзім прям кіп кішкентай болып қалдым ғой. Уф, уф, наконец то. Так, енді мұны, уф, ұтыла бердім ғой, иә, достар. Ту, еще басынан бастаймын ба? Наконец-то! Жоқ, басынан бастамадым мен, кстати. Все, ну ладно. Так, енді мынандай, ойбой, мынандай енді вообще қирайын, қирайын деп тұрған ойыншықтардан қашамыз. Все, кеттік енді. Ой, достар, мен басынан бастадым ба? Так, достар, мен керісінше кетіп бара жатыр екенмін ғой. Точно плюстамыз ба, достар, десең, иә. Так, достар, мен керісінше кетіп бара жатыр екенмін, простите меня. Бәсе, че то вообще басқа жаққа кетіп бара жатырмын. Так, ну ладно. Ой, я ұтыла бердім ғой, бас десең, иә. Так, ну ладно, сіздер үшін любой нәрсені ойнауға болады десең, иә. Так, мына, мына қараңдаршы, жоқ, мың сағат тірілтеді. Так, бәсе, мынау ғой біздің ұтылған жер. Енді ұтылып қалмайыншы, please, мә. Уф, наконец то. Так, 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 достар, давайте поддерживаем. Мә, ұрып жіберейін ба бар ғой? Мә, достар, қарындас, мен сендер үшін прям көп уақытымды арнап видео түсіремін, ал сіздер просто так өтіп кетсеңіздер, подписаться етпей, даже лайк баспай, комментарийге өздеріңіз ұнайтын ойындарыңызды жазбай кетіп қалсаңыздар, маған обидно же. Давайте подписываемся, и потом обязательно сіздер маған өздеріңіздің, өздеріңізге ұнайтын ойынды жазып кетсеңіздер, мен сол ойынды міндетті түрде ойнаймын. Достар, я вас всех люблю, особенно подписчиков. Так, және де любой әңгімеде әңгімелесе аламыз. Ой, комментарияда, давайте комментарийге өздеріңіздің ұнайтын ойындарыңызды жазып кетіңіздер, обязательно ойнаймын. Және де, достар, бұлай жүріп кеткенбіз, мен бағана керісінше жүріп кеткенмін ғой. Және де, достар, сондай, а так, все, а сіздердің жастарыңыз нешеде? Және де мен, мысалы, маған қызық, қанша жастағы қыздар мені көреді, мысалы, ұлдар, сол қызық та. Сондықтан жазып кетіңіздер. Так, былай жүреді екенбіз. Ой, так. Так, мына дәу етейікші, иә, түрімізді көретіндей қылып. Етілмейді ма? Ну ладно. А, все, уж наконец-то. Мен деген даже бастап үлгермедім ғой. Oh my God. Так, ладно. Басынан мынаны бастаймыз. Так, у, осылай ыңғайлырақ екен, иә. Бағанадан бері вообще ыңғайсыз ойнап жатыр екенмін. Так, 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 так. Енді, достар, последний. Наконец-то! Мә, достар, бағанадан бері әрең дегенде, әрең, реально мың рет ұтылдым ғой. Oh my God. Так, мынандай енді пойыздан. А, мен деген бәсе бағана не көрдім десем, пойызды көріппін ғой. Қараңдар, мындай, короче, вау, әдемі пойыздан өттік. Енді қараңғы туннель. Так, неге қараңғы туннельден өтілмейді дейін десем, қараңғы туннельге кірмейді екенбіз ғой. Ол вообще қиялданып кеттім. Наоборот, мына жаққа бұрылады екенбіз, короче. Так, ой, ё-моё, ёшкен, тірілу қиын болып кетті ғой, иә. Так, былай, мынандай кубик Рубик. Кубик Рубиктер не деген дәу! Oh my God. Так, мхм, мхм, мхм. Уф, наконец-то! Бірінші, мә, достар, бірінші попыткадан өттім ғой. Уф, шүкір, шүкір. Так, ой, достар, бала ұйықтап жатыр, тыныш, ақырын сөйлейік, оянып кетпесін. Ой, достар, мен деген бұны ақырын сөйлейік, оянып кетпесін деп әрең дегенде ақырын сөйлеп, еще табаныммен ақырын ұшымен жүріп жатсам, бұл деген кішкентай менің сыбырлағанымнан оянып кетіп жатыр ғой. Ну ладно. Соска, достар, сосканы ұмытып кетпей құрсын алуды. Так, oh my God, oh my God, oh my God, oh my God! Достар, тез, тез қуып келеді, тез, тез жүрейік. Мына қазір ұтылып қалсақ, позор боламыз ше, потому что сонша уақыт жүгірді. Еще мынау деген алыс екен, иә. Так, тез, тез жүрейік, тез, тез жүрейік. Мен барынша секіріп, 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 тез, тез жүруге тырысадым. Мен артқа қарағым келмей тұр ше, потому что ұтылатын сияқты ма, че то, че то, че то. Так, былай, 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 тез, тез. Лестницадан тағы лестница десе, тағы маған. Ой, қызыл кнопка, қызыл кнопка, давайте, давайте. Так, давай. А! Достар, қараңдар, мына бала ұйықтап қалды жылап, жылап. Айттым ғой, достар, жеңемін, жеңемін, жеңемін деп. Көрдіңдер ғой, иә. Даже мен кішкентай емес, даже дәу, бойы жираф бөпеден де ұтып кеттім ғой. Мхм. Так, мынау, ойбой, мынау очки тағып алыпты ғой өзінше, өзінше. Так, былай жүреміз. Потом мына жерде не? Не істейміз? Е, типа мына лазерді ашу керек па? Так, лазерді ашу керек екен. О, соска! А, достар, все, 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 түсіндім. Короче, түсіндім, түсіндім. Осындай кнопкаларды басып. Е, мен не, қай жаққа келе жатыр едім? А, соскаға келе жатыр едім ғой. Так, осыны істейміз. Потом мынаны алмаймыз ба или просто так басамыз ба? Так, все, басыппыз. Қызыл, ой, жасылды бастық. Енді сары кнопканы басу керек. Ой, иә, басып табу керекпіз. Бірінші тауып алайық, сосын басамыз. Так, мына комнатада жоқ екен. Ну ладно, енді не қалды бізде? Қызыл мен сары қалды, иә. Давайте, достар, тез, тез тауып алайық. Давайте. О, ана жақта сосканы. Сосканы қайдан аламын? А, былай мінеміз ба? Ну ладно. Так, былай, потом былай, потом былай, потом трубочка, трубаға, потом былай. Так, кнопка қайда вообще, достар? А, ана жақта сары кнопка тұр. Бірінші, о, достар, бірінші осы бутылканы алып алайықшы. Все, алып алдық. Енді басынан істейді екенбіз ғой. Мә, достар, осы бутылканы алғанға осындай приздар береді ме екен? Как думаете, сіздерге берді ма сондай приздар? Маған вообще ешқандай приз бермеді. Мысалы, бір, мен бір ретте не жинадым ғой, аты қандай еді, жинап қойдым ғой полный бір соска ма, тоже бір ойында. О, сары жанды. О, енді қызыл ғана қалды. Жанған кезде вообще маған подарок та, сыйлық та, ештеңе бермеді десең, иә. Так, енді қызыл кнопканы табамыз. Қызыл кнопка қайда? My God. О, ты, о, ты, о, ты, о. Так, Так, қызыл кнопка қайда, достар? Ой! Достар, мынау не деген секрет десеңдер? Мен просто так мына жағына келдім, бір басатын сияқты бір нәрсе тұр, баса салып едім, мынау жылжыды. Достар, сіздер видеоны қарап алыңыздар. Если қарамасаңыздар, мысалы, қиын екен, реально. Менде просто маған повезло да, мен тез тауып алдым. Все, енді лазерді аштық, енді спокойно кете береміз. Окей, так. Енді келесі кезең, мә, қызық ойын екен, реально ұнады маған. Вау, лазер. Вау деппін ғой, қиын, то есть. Так. Так, все, мә, достар, бірінші попыткадан өттік. Енді, мә, бізді ойыншық санайды ма? Иә, қараңдаршы, мынау аюдың қақпаны да, мынау вообще аю. Не, мынау вообще сондай болса да, аюдың қақпаны болса да, бізді адамдармен алдап жатыр ғой. Так, не істейміз? А, мынау деген, достар, мынау деген прям қызық қой, типа, қызыл жанғанда жүрмей қалу керексің, жасыл жанғанда жүресің. Околако типиастымида. Околако типиастымида. О, о, давай. Околако типиастымида. Өлеңге прям сәйкес келіп тұр, иә? Так, околако типиастымида. Let like, let like, let like. Околако типиастымида. Достар, асықпаңдар, бұл жолы асықпаңдар. А то қасына жақындап қалған кезде ұтылып қалсаңдар, позор енді. Болды ма? Ұттық па? Все, да? Уф, наконец-то. Так, енді бізден келесі кезек, мә, ойын екен, реально қызық екен. Бабапеден қашу ойыны. Это самое интересное. Так, мынау уже жаттап алдым. Мынау прям қызық, маған прям ұнайды осындай істегенше. Вау, қызық, иә? Так, мынаны қоямыз. Все, қойдық, былай қойдық. Енді былай. Вау, оп-оңай секіріп кеттік. Так, мынау тағы ма? Так, вау, соска! Мен тек соскаларды жинай беріңдер. Бай боласыңдар десең, так, мынаны қоямыз. Енді мына сары, короче, сарының үстіне қоямыз. Енді мынау енді слишком дәу болып кетті. Сол дәуге өзіміз міне алмағандықтан тағы бір тал қоямыз, как лестница сияқты тұрып. Все. Так, все. Енді о, давай. Уф, наконец-то. Так, мынау құламайды екен. Құлап кетуші еді бұрында. Так, енді так, о, мынау астыға түсеміз. Так, астыға түскеннен кейін енді секірсеңдер қандай төбе көрінеді екен, төбе, төбе көрінер ме анда төбені? Так, істедік. Вау, мынау не деген туннель десеңдерші, достар. Так, мына басамыз. Потом мынау. А, достар, тез пайда болып жатқанда тез мініп, мініп, мініп алайық. Так, енді қайда? А, былай екен ғой. Күтіп тұрсам, жоқ болып кетейін деп тұр ғой. Так, былай ма? А? А, былай, типа, бірінші сосканы алайықшы. Так. Ей? А, типа, ана түтіндерді өшіру үшін ба? Мынаған не үшін мінеміз? Или мінудің керегі жоқ па? Ой, мынау бізді алдап тұр ғой, мына мінудің керегі жоқ негізі, достар, мойындаймын, мойындаймын, мойындаймын. Не, так. Көрдіңдер ма, достар, бір көзімді қышып тұрып ақ ойнай беремін ғой. Так. Бір қолмен ақ ойнай беремін ғой мен. Сонан мен профессионал болып кеттім ғой, сіздерге ойнап көрсетемін деп. Мә десең, так, былай жүреміз енді. Мынау деген арасы прям ашық қой. Мә, жүрегім шошып кетті ғой. Мә, достар, елестете алмаймын ше, если бы осы шын өмірде болғанда, иә, если бы шын өмірде болғанда, бірінші даже уайымдап өліп қалатын шығарсың, иә, уайымдап, шаршап, шалдығып дейсің, иә. Так, мынадан өтеміз. Мынау енді оп-оңайынан бірінші попыткадан өтемін деп ойлаймын. Әрине, бірінші попыткадан. Ой, ей, достым, ей, туй, достар, не болып қалды мынау? Мынадан қалай өтеміз енді? Так, былай, былай жылжиық. Жылжы, жылжы, жылжы. Давайте. Достар, мен бір орында тіреліп қалдым чё-то. Қалай шешемін енді? Проблема ғой бұл. Oh my God. Достар, мынаны қалай шешеміз? Проблема. Наконец-то! О, наконец-то! Мә, достар, мынау қиын болып кетті ғой. Бірақ өте интересно, еще қиын. Уф, жүрегім шошып кетті ғой. Мә, наконец-то. Ой, ой, а, мына ойын жатқа білемін енді. Мынау шариктен өтесің, потом өте қызық мына ойында. Мына ойынның ішіндегі, то есть. Вау, бағана маған самый осының ішінде самый ұнағаны ана около котепе сумеда деген бар. Типа игра в кальмара сияқты. Так, шар келмей тұрып үлгерейік. Уф, наконец-то шар келмей тұрып үлгердік. Так, былай, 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 былай. Все, наконец-то. Потом бізде а, мынау енді тез жүретін. Әрине, достар, бізге не үшін соска керек, айтайын ба? Яғни ему соска дей беріппін ғой, бутылка екен ғой. Бутылка не үшін керек? Бутылка энергия алу үшін. Энергия алғаннан кейін біз тез жүреміз. Маған самый ұнайтыны осы ше, прям еще күлкілі жүргені, секіргені бәрі. Так, секіреміз, секіреміз. Oh my God, oh my God. Давайте, достар, бірінші попыткадан өтіп көрейік. Уф, давайте. Это было экстремально десең, так. Уф, давайте, давай, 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 давай. Молодец! Мә, достар, өмірімде бірінші рет мынандай тез жүруден прям бірінші попыткадан ақ өттім. Мә, мен прям миллион рет ұтыла беруші едім. Так, енді не істейміз? Мә, долгожданный момент. Мен вообще атысқым келмеді, енді атысамыз. Так, кәні, ойбай, құсын, давай атамыз. Ей, уф, достар, өліп қалдым. Давайте басынан. Бірінші мен еще прям жақын келеді. Oh my God, ей, мыналар прям тез жүгіреді ғой, мен даже үлгермей жатырмын. Ладно, басынан. Уф, так, былай аламыз. Все, давай, давай, давай. Так, все, кән, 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 қайдасыңдар, келіңдер, өлтіріп тастайын бәрін шет жақтан. Так, қайда, қайда? Ей, өл, мә, өлмейтін бәле екен. Ей, шықпас. Так, кән. Так, достар, кішкене қалды. Так, все, тағы бір тал. Так, последний деп ойлаймын. Oh my God, мына, достар, мына өлмейтін бәле екен. Уф, достар, последний қалып еді. Прям тез жүгіреді ғой еще. Мә, бір басынан. Так, все, ты басылшы. Достар, басылмай кетеді, иә, өстіп қан ішіп. Уф, еще еще давайте бір орында тұрып ата береміз. Угу, давайте. Кән, ей, тупой, мынау тупой екен ғой, иә. Мынау мені ойынның басынан істеп жіберді ғой. Ладно, өйстіп қуып жіберсе, қуып жатса, телефондарын өйстіп бөліп жіберіңдер. Одан кейін сендердің ататын жерлерің кәдімгі өздерінің уровеньдеріңнен пайда боласыңдар. Так, пайда болдық. Енді мына пистолетті аламыз. Енді бір орында атайықшы. Так, все, өстіп бір орында тұрмасақ. Уф, наконец. Давай, атал, шықпас, давай. Достар, мен вообще, уф, ата алмай қалып жатырмын. Неге, айтайын ба? Потому что білмеймін, олар тез жүгіреді реально. Мен еще қайдан келе жатқанын байқамай қалып жатырмын. Уф, бірінші сосканы алайықшы. Так, бәрібір сосканы полный жинай алмай қалып жатырмын ғой, иә, достар. Уже 8, ал ойынның аяқталуы аз қалды. Так, все, бір орында отырып атайық. Бірінші қайда, қайда? Қайтадан мені өлтіріп тастады басынан. Өлтіре берді ғой, еще тез жүгіреді. Достар, подписываемся, давайте, давайте, давайте. Уф, шыным болып кетті ғой. Так, енді мына ойын енді экстремально қорқыныш. Ой, болды, ойнамаймын десең, иә. Уф, басынан. Ладно. Ей, мыналар деген прям тез ғой. Мә, достар, мына енді ойнауға невозможно ойын екен. Давайте, если менен ойын жаңартып, осы ойын ойнаған болсаңыздар, комментарийға «мен» деп жазып кетіңіздер. Бәріне сау бол, сау бол.